Қазақ мультик ұсынады. Рамазанға бір күн қалды. Аян, тұрсаңшы. Ал, мархабат, тұрасың ба, жоқ па? Білесіңдер ме? Мен қазір анамның ашуын бірден басып тастаймын. Жаным анашым, ашуланып тұрсаң да, мен сені қатты жақсы көремін ғой. Жүр, жаным, бесшеміз. Ақылды менің балам. Жақсы, анашым. Ұмытып кетіппін. Бетімді жуып келейін. Балам-ай. Ұмытып кетіппін ғой. Қазір, қазір. Міне, таза. Анашым, дайынмын. Дайынмын. Жарайсың, ақылды балам. Кеше еріншек едің ғой. Бүгін өзгеремін. Балаларым, ораза тек аш жүру емес. Бұл сабыр, бұл тәртіп, бұл жүрегізде, бұл жүректі тәрбиелеу, бір-бірімізге мейірімді болуды үйретеді. Түсіндіңдер ме, жанымдарым? Иә, әке. Мен тырысамын, әке. Жарайсың, Аян. Иә, сен жақсы істейсің. Дұрыс айтасың, қызым. Кім ораза ұстайды? Комментарийге жазып кетіңдер. Менің тағы қызықты видеоларымды көргің келсе, каналға жазыл, жарай ма?